Назик Кук арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі дайындалатын наурыз көже ұлыстың ұлы күні жасалатын қасиетті ас. 7 немесе 9 түрлі дән мен ақ қосып жатады. Менің нұсқамдағы көжені қабыл алыңыздар. Қазанға су құйып, ет қазына салып қайнатамыз. Қайнағанда сорпаның көбігін 2 мәрте дұрыстап алуды ұмытпаймыз. Сонда сорпамыз кейін мөлдір болады. Енді дәндерден мен арпа, бидай, жүгері, тары алдым. Дәндерді жақсылап жуғаннан кейін дәнді дақылдарға ыстық қайнаған су құйып 2-3 сағат жібітіп қоямыз. Оған дейін сорпаға салатын кеспені дайындап қойсақ болады. Кеспені бір жұмыртқаға шым-шым тұз салып, бір аз қасық су құйып, илеуіштен ұнды өткізіп, орташа жұмсақтықта қамыр илейміз. Шамалы 15 минут демалдырып, әдемі ғып жаямыз. Жайғаннан кейін ораптай, немесе ұзыннан кесіп, бірінің үстіне бірін қойып та, өткір пышақпен жіңішкелеп кесіп алу керек. Және кеспелерді ұннан сілкіп-сілкіп, бір-бірінен ажыратып алған дұрыс болады. Еттің қайнағанынан бір сағат өткен соң, суда жібіп тұрған бидай мен арпаны сүзгіштен сүзіп саламыз. Енді жарты сағат өткен соң жүгеріні сүзіп қосамыз. Тұздаймыз, дәндер пісіп болдау дегенде тарыны қосамыз. Жалпы ет 2-2 жарым сағат піскен соң етті сүзіп, кеспені салып араластырып, 8-10 минуттай пісіреміз де оттан түсіреміз. Еттерді ұсақтап турап, барлығын сорпаға қосып араластырамыз. Кейін дайын көжеге айран, қатық немесе құртты сорпаға езіп қосып ұсынамыз. Мінекей дәмді наурыз көжеміз дайын болды. Наурыз көжені тойып ішкен адам жыл бойы молшылық пен тоқшылықта болады. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын. Көжемнің рецепті ұнаса, қиын болмаса лайк бас, пікір жаз, тіркел, сонда жаңа рецептерімді жіберіп алмайсыздар. Астарыңыз дәмді болсын ағайын.